Мейірімділік бумеранғы жәшіктерінің орнатылғанына 2 жыл болды. Осы уақыт аралығында қаладағы 20-дан астам мектеп атана қамқорлығынсыз қалған жүздеген бала мен бейімдеу орталықтарының тәрбиеленушілеріне жәрдем беріп келеді. Құрылтайшысы Рахим еріктілер клубы. Ақтөбеліктер белсенді. Апта сайын жәшіктер толып отырады дейді еріктілер клубының мүшесі. Киім-кешектен бастап, тұрмысқа қажетті кескелген зат, жүргектер, ойыншықтар мұқтаж жандарға жеткізіліп отырады. Талап бір, жәшікке салынатын заттар су жаңа болмаса да, таза, жыртылмаған қолдануға жарамды болуы шарт. Біздің точкасы Ақтөбе ажары ішінде, екінші қабатта Астанас, Асханас Талова деп деген жер бар. Соңғасында біздің сары ящик, бумерандарға орналасып тұр. Любой күннің ішінде, таңғы сағат 9-дан кешкі 10-ға дейін киімдер қабылдайтын жеріміз жұмыс жасайды. Выходнойсыз екі күн ішінде, әр екі күн ішінде біз оларды келіп, разгрузканы жасап, сортировканы жасап, біздің үшінші точкаға Рысқұлова 190-ға апарып жетеміз. Айзада Балмағанбетованың айтуынша, қазір қайырымды іс жасайтын белсенді адамдардың қатары көбеюде. Арнайылап жаңа киім-кешек сатып алып, салып кететіндері де көп. Жиналған заттың барлығы қажетті орындарға бөлінеді. Бүгінде Рахим еріктілер клубы қарамағына 20 мектеп үміт балалар үйі мен ана мен бала кризис орталықтарын қамтып отыр. Осы жылда көрініп тұр, көп жаңа киім келіп жатыр. Сөйтіп біз 20 мектепті алдық. 20 мектепке жаңа киімдер, киім-кешектер, аяқ киім тағы басқа новый нәрселерді мұқтаж балаларға беріп жатырмыз. Тағы да жұмыс істеп жатқанымызға уже 1,5 жыл болған шығар. Үміт деген детский домға және жертв бытового насилия біздің қалада Малика центр деген бар, центр Райса Балиева депутат областного мәслихаты ұстап жатыр. Сол центрге тоже жаңа киімдерді, памперс, хостовары келіншіктер алып барып жатырмыз көмек беріп. Қазірде қайырымдылық жәшігі қаламыздың екі ірі сауда орталықтарында бар. Сол жерге әр адам өзінің көмегі ретінде киім-кешек, аяқ киім, кеңсе тауарларын, балаларға жүргек сияқты заттарды беруге болады. Барлық ақпаратты еріктілер Ақтөбе Инстаграм парақшасынан білуге болады. Ыдыс, аяқ, төсек, көрпе сынды заттар қабылданбайды. Қарлығаш Шаумитова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.